73 жастағы Валентина Усманова жүзуді үйреніп, спортты жанына серік еткен. Оған себеп 10 жыл бұрын дәрігерлер қойған Паркинсон диагнозы. Сол кездері дене мүшелері қалтырап, бір орында отыру қиындағанымен қария еңсе түрмепті. Осылайша дәрігерлердің нұсқауымен жаттығуға кіріскен ол бүгінде жүзу шебері. Физиатрия жасайын азанда, строго, өзім бұлшы мен работтыпы. Сондықтан жағдайды түсінгестің, өте қатал ұстайым денсаулығымды. Осы суға түскелі бері жақсымын. Оның жақсылығын 2 жылдан кейін байқадым мен. Жақсы ұйықтаймын, жүріс тұрысым жеңіл. Бәрін дәрігерлердің айтқанын орындаймын. Сондықтан осы судан айығу келмейді. Бүгінде 7 құрсақ көтерген батыр ананың 13 немересі, 4 шөбересі бар. Спортпен тұрақты түрде айналысатын әжей өз замандастарында жаттығу жасап, шынығуға шақырады. Сонда ғана кез келген дерттің алдын алуға болады дейді. Бұл жаста ішкен қалқынбай, әйтпесе ауырғатқан науқастар көп қой. Дәрін ішіп үйлерінде отырады. Сондықтан айтарым жас болсын. Үлкен кісілер болсын, менің қатар құрдасым болсын, денсаулығына қарау керек. Өзімізге өзіміз қарамасақ, болмайды. Қазір заманда тіпті қиындап кетті. Қырық жыл бойы мейірбике болып жұмыс істеген Валентина Усманова спорттың, әсіресе суда жүзудің көптеген ауруға ем екенін айтады. Басында ол аптасына 45 минут жүрсе, қазір жаттығу уақытын 1 сағатқа дейін ұзартқан.